парламенті Мұхамеджан Маликамын. Сіздерден кішігірім сұхбат алсам, қарсы болмайсыздар ма? Осы семинардан алған әсеріңізбен бөліссеңіз. Бұл семинар өте керемет болды. Оқушылар да білімді екен, ұстаздар да сондай білімді беруге өздерінің білімдерін өте жақсы дәрежеде қолданды деп айтамын. Көп көп рахмет, әсеріміз күшті, өзімізге алатын заттарымыз көп болды. Тәжірибемен бөліскендеріңізге көп көп рахмет. Өзіңізге ұнаған әдіс тәсілмен бөліссеңіз. Жаңа балл қою әдісі, ағылшын тілінде. Өзіңізге ұнаған әдіс тәсілмен бөліссеңіз. Маған ағылшын тіліндегі жаңа иә, постер, сюжет әдісі, сол жақсы ұнады. Оқушыларға тиімді әдіс екен. Ең бір ұнаған.